Армысыздар қымбатты көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Камила Кенесбек қызы. Әрбір автокөлік иесі өз көлігі үшін салық төлеуге міндетті, ал 2023 жылғы міндеттемені орындау мерзімі 4 күннен кейін аяқталады. 2024 жылғы 1 сәуір және автокөлік иелерінен көптеген түрлі сұрақтар келіп түсетіндіктен, мысалы, жеңілдіктер, жаңадан тіркелген көлік құралдарына салық төлеу, сомалар және де тағы да басқа. Онда біз осы салық туралы егжей-тегжейлі келесі сюжеттен көре аласыздар. Көлік құралдарына салынатын салық, бұл меншік құқығында салық салу объектілері бар жеке тұлғалар төлеуге тиіс Қазақстанның салық заңнамасында көзделген салық түрлерінің бірі. Тіркемелерден басқа Қазақстан Республикасында тіркелген және есепте тұрған барлық көлік құралдары осы салық бойынша салық салу объектілері болып табылады. Освобождение от уплаты налога не абсолютно и распространяется только на узкий круг. Салықты төлеуден босату абсолютті емес қана қолданылады. Яғни олар көлік құралдарына тек бір автокөлік құралы бойынша салық төлеушілер болып табылмайды. Яғни олар Ұлы Отан соғыс ардагерлері, жеңілдіктер бойынша Ұлы Отан соғыс ардагерлеріне теңестірілген ардагерлер, басқа мемлекеттердің аумағындағы қимылдарының ардагерлері, Ұлы Отан соғыс жылдарында тылдағы қажырлы еңбегі мен мінсіз әскери қызметі үшін бұрынғы ордендермен және медальдермен наградталған адамдар. 1941 жылы 22 маусымнан 1945 жылғы 9 мамырға дейін кемінде 6 ай жұмыс істеген және ордендермен және медальдармен наградталмаған адамдар. Кеңес одағының батырлары және социалистік еңбек ері тұлғалары, халық қаһарманы, Қазақстанның еңбек ері атақтарына ие болған адамдар. 3 дәрежелі даңқ орденімен және Отан орденімен марапатталған адамдар. Многодетные матери, удостоенные звания мать героиня или награждённая подвеской. Семей қалалық оқу-ағарту, ғылым және жоғарғы білім қызметкерлері кәсіподақ комитетінің 18-ші есеп беру сайлау конференциясы өтті. Семинарда бізде есеп беру сайлау жиналысы өтіп жатыр атты, практикалық жаттығулар мен іскерлік ойын ұйымдастырылып, кәсіподақ комитеттерінің төрағаларына әдістемелік ұсыныстар таратылды. Бектілген кестеге сәйкес барлық бастауыш кәсіподақ ұйымдарында жиналыстар ұйымдасқан түрде және белгіленген мерзімде өткізіліп, қалалық комитет кеңесінің мүшелері мен аппарат қызметкерлері қатысты. Қазақстандық салалық кәсіподақ ұйымының беру сайлау өткізу жөніндегі нұсқаулығына сәйкес, кәсіподақтың қалалық комитеті бұл маңызды шараны ұйымдастыруда біршама жұмыстар атқарды. Қалалық комитетінің кеңесі атқару комитетінің отырыстарында есеп беру сайлау жиналыстарының іс-шаралары мен кестелері қабылданып бекітілді. Қалалық комитетінде кәсіподақ комитеттерінің төрағалары үшін Қазақстан Республикасының кәсіподақтар туралы заңының талаптарын салалық кәсіподақ ұйымын дамыту тұжырымдамасы «Жаңа Қазақстан, жаңа кәсіподақ» жоғары тұрған органдар съездерінің шешімдерін түсіндіру үшін семинарлар мен оқулар өткізілді. Бүгін біздің қаламызда Семей қалалық кәсіподағының кезекті 18-ші есеп беру сайлау конференциясы өтіп жатыр. Конференцияға 96 делегат және қонақтар мекемелердің басшылары қатысып отыр. Бүгін біздің конференцияда күн тәртібінде 5 жылға есеп береміз. 5 жылға отчет беріп, келесі 5 жылға қалалық кәсіподақ комитетінің төрағасын сайлаймыз. Конференцияда қалалық кәсіподақ комитетінің бақылау тексеру комиссиясы төрағасының баяндамасы тыңдалып, делегаттар мен қонақтар сөз сөйледі. Олар қалалық комитетінің есепті кезеңдегі жұмысына баға берді. Кәсіподақтың қалалық комитетіне бастауыш кәсіподақ ұйымдарына ашық есік күндерін күшейту және өткізу мәселелері бойынша ауылдық елді мекендердің бастауыш ұйымдарына жиі бару, санаторийлер мен демалыс орындарында сатып алынатын жолдамалардың саны мен сапасын арттыру, Семей ядролық сынақ полигоны туралы заңға толықтырулар мен өзгертулер енгізу, полигон төлемдерін арттыру, тұрғындарды тегін оңалту, ең төменгі жалақыны және яғни кәсіподақ мүшелерін әлеуметтік экономикалық және құқықтық қорғау бойынша нақты ұсыныстарды белсенді түрде қорғау. Конференция барлық делегаттардың белсенді қатысуымен өтті. Әрбір бастауыш кәсіподақ ұйым мен қалалық кәсіподақ комитетінің алдына кәсіподақ ұйымдарының еңбек ұжымдары өмірдегі рөлін арттыру, олардың мүдделерін қорғау бойынша нақты міндеттер қойылды.
Абай облысының Аягөз ауданында бірден екі бақты екі іздестіру жұмыстары жүргізілуде. Оқиғалар орындарында Абай облысының жедел құтқару жасағының қызметкерлері дереу жіберілген болатын. 23 наурыздан бастап 1977 жылы туған ер адамды іздеу жұмыстары жүргізілуде. Ол Аягөз өзенінен өтпекші болған кезде аттан құлап суға кеткен деп болжануда. Ер адам ат үстінде өзі жұмыс атқаратын шығыс шаруа қожалығына бармақшы болғаны анықталды. Сонымен қатар 26 наурыздан бастап 1957 және 1985 жылы туған тағы екі азаматты іздестіру жүргізілуде. Олар МТС 82 маркалы тракторда Борлы өзенінен өту кезеңінде суда жоғалып кеткен. Олар Шалқар қосалқы шаруашылығынан Қарағаш ауылына қарай жолға шыққан. Жолда ер адамдар жолды қысқарту үшін өзен арқылы өтпекші болған. Алайда олар өзенің ортасында тұрып қалды. Оқиға орнына келген құтқарушылар адамдарды таппады. Іздестіру жұмыстарына Абай облысының төтенше жағдайлар департаменті, полиция департаменті, әскери бірлестік күштері мен құралдары барлығы 41 адам, 400 құралы, 5 бірлік техника, 3 пилотсыз ұшу аппараттары, сондай-ақ жергілікті тұрғындар есебінен азаматтар жұмылдырылды. Аягөз ауданында адамдарға психологиялық көмек көрсету мақсатында төтенше жағдайлар департаменті психологтары оқиға орнын жіберілді. Бүгін Құнанбай Өскенбайұлының 220 жылдығына арналған алашқа даңқы шыққан ер Құнанбай көрмесінің ашылуы өтті. Толығырақ тілші материалында. Абайдың Жидебай Бөрілі мемлекеттік музей қорығында қазақ тарихында елеулі із қалдырған көрнекті тарихи тұлға, би, қоғам қайраткері Құнанбай Өскенбайұлының 220 жылдығына арналған алашқа даңқы шыққан ер Құнанбай көрмесінің ашылуы өтті. Ұйымдастырылып отырған көрменің негізгі мақсаты тарихи тұлғаның өмір жолы мен заманынан хабар беретін үлкен оқиғаларға ден қоя отырып Құнанбай тұлғасын таныту. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің сөзінде біз Абайды айтқан ұлықтаған кезде оның әкесі Құнанбай Өскенбайұлының ел тарихындағы орнын, алар орнын ұмытпауымыз керек деп айтқан болатын. Биыл Құнанбай Өскенбайұлының 220 жылдық мерейтойы мерекеленетін, аталып өтілетін тарихи жыл. Оған осы Абай елінде, Семей өңірінде Құнанбай Өскенбайұлының аға сұлтандығы, болысының би және қажы, шешендігі, көсемдігі ұлықталатын, келешек ұрпаққа насихатталатын жыл болып табылады. Осы орайда Абай музейі осы мерейтойлы датаға өзінің үнін қосып, жыл басынан бері аға сұлтанның 220 жылдығына орай түрлі деңгейдегі іс-шараларды өткізуді бастап кетті. Оның бірі бүгінгі Құнанбай Өскенбайұлы қазаққа даңқы шыққан ер Құнанбай атты көрменің ашылу салтанаты. Көрмеде Абай музейінің қорындағы Құнанбай Өскенбайұлына қатысты елеулі экспонаттар орын алған. Көрме Құнанбай Өскенбайұлының ата-тегі, билік, болыстық, қоғамдық қызметі, Құнанбай туралы архив деректері, аға сұлтандық қызметі, қажылық сапары сынды тақырыптарды қамтыған. Бұған қоса мұрағат материалдары мен тарихи деректер, ғылыми еңбектер көпшілік назарына ұсынылды. Ашылу салтанатына Семей қаласындағы оқу орындарының студенттері мен оқытушылары, зиялы қауым өкілдері және мәдениет мекемелерінің қызметкерлері қатысты. Бағжан Нұғманова, Ғалижан Секенов, Арлан Исаков, ТВ Калта телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы. Аман сау болыңыздар.